Дана халқымыз тазалық саулық негізі, саулық байлық негізі деп бекер айтпаса керек. Медицина саласы күрделі сала. Науқастың жанын арашалап, дертін емдеу үшін жақсы оқып, жақсы маман болу керек. Мен болашағымды медицинамен байланыстырғым келеді. Менің атым Әділет. Биыл Астана қаласының дарынды ер балаларға арналған қазақ-түрік лицейін тәмамдадым. Дәрігер болуды арман ететіндер өте көп. Солардың бірі мен. Алайда екінің бірі дәрігер бола алмаса анық. Ол үшін дәрігерлік қызметке деген қызығушылық пен мамандық алуғана жеткіліксіз. Сондай олардың адам өміріне жауапкершілігі, құлшынысы мен адалдығы, адамдығы маңызды. Қанша сын айтылса да, халық дәрігерлер қауымын ерекше құрмет тұтатын ақиқат. Дәрігер болу маған әлі алысырақ. Медицинаның бастауы биология. Оған табиғат, жан-жануарлар дүниесі бәрі дерлік жатады. Сондықтан болар сол пәнді өзіме қажет деп таңдадым. У него был особый всегда. Әділет кішкентайынан аса қамқорлығымен ерекшеленетін. Дос жаран құрдастарына тіпті мұғалімдеріне де қол ұшын беруге ылғи да дайын болып кеңес беріп отыратын. Бір күні отбасымызбен саяхатқа шықтық. Сонда ол кішкентай ғана кірпі тауып алып оны үйге әкелді. Барынша кірпіні күтіп тамақ беріп асырады. Жануарға ат қою үшін де атасы мен әжесіне бізге келіп бойласып отыратын. Отбасы болып шешім қабылдап, Женя, Федя, Маша деген аттарды ұсынсақ, сонда тұрып ол бізге: «Сендер оның жағдайын түсінбей тұрсыңдар, мүмкін ол қазақ шығар» деген есімде. Әділеттің жануарлар дүниесіне мейірімі, табиғатқа деген жанашырлығы сол кезден ақ байқалады. Таңдауымды жасап, биология пәнінен белсенді дайындалуым үшін 7-ші сыныпта лицейге құжат тапсыруға бардым. КТЛ-ға түскеннен кейін, яғни 7-ші сыныпта, мұғалімдер бізге емтихан жасады. Сол емтиханнан бұл емтихан логикалық сұрақтар көбісі болды. Және сол емтиханнан олар таңдады, кім физикаға барады, химияға, информатикаға. Олар менің биологияға жақындығын анықтады. Лицейдегі сабақтар сапалы жүргізілді. Биологияны терең оқыта бастады. Қызығушылығым артқаны соншалық, ішімнен арманыма бір қадам жақындадым деп қуанып қойдым. Мектепке барғаннан кейін өзі бірінші класстан бастап, бір түрлі өзі қолынан кітап түспеді. Бірінші класстан бастап өзі бүкіл несі осы кітаппен тетрад, мектеп деген сияқты өтті. Әкесі, шешесі, ата-анасымен бізбен бәріміз отырып, енді бар енді өз ойындағысын айтты. Естіген бе, или шешесі естіген бе, лицейге барам деп. Кітаптан көз алмай көп дайындалатынымды білген ұстаздарым олимпиадаға қатыстырып, бағымды сынап көрмекші болды. Алғаш қалалық олимпиадада жолым болмады. Бағым 2012 жылы Ақтөбе қаласында өткен республикалық пән олимпиадасында жанды. Бірінші орынды міне сонда қанжығама байладым. Еңбегімді қалалықта емес, республика деңгейінде болған олимпиадада дәлелдедім. 90% сол неде лицейде. 90%. Кейде звондаймыз, жексенбіге үйге келеді ғой. Бұл келмей қалады. Келім деп айтпайды бізге. Сосын шешесінен сұраймын, Әділет звондады ма? Мама, жоқ деп сөйлейді. Сосын мен звондаймын, Әділет, сен қайдасың? Келе жатсың ғой. Жоқ, апашка, я остаюсь дейді. Я говорю, не болып қалды, а здесь надо заниматься. Биология пәніне және биология олимпиадасына былай қызығушылығымен қарайды. Бүкіл сұрақтарды сұрап, сұрақтарға жауап табу, соның бүкіл тақырыпты меңгеруге келеді. Себебі өте қызығады осы пәнге. Өте қызығады және Әділетіміз ол негізі былай оқымысы жігіт, бір орында отырып 5-6 сағат бас көтермей дайындалуы мүмкін. Олимпиадаға қатысу әрқашан тек қана жеңістерден, қуаныш пен табыстардан тұрмайды. Жеңіліске ұшыраған сәттерде әрдейім жанымнан достарым мен ұстаздарым табылып отырады. Олар маған келесі олимпиадаларға бару үшін жаңа қайрат, күш, серпін беріп, жаңа деммен баруыма үлестерін тигізді. Бұндай жетістіктің ең басты, былайша айтқан кезде, себебі мұғалімдер былай тұрсын, ұстаздар былай тұрсын, дайындығы былай тұрсын, оның дайындыққа деген ұқыптылығы.
Өйткені ондай бір ұқып болмағаннан кейін режим деп айтамыз ол. 7-ші класстан бері дайындалып келіп жатқан осында бір ұқыптылы болмағаннан кейін ешқандай бір адам жетістікке жете алмайды. Мұғалімдердің айтуы бойынша, республикалық халықаралық олимпиададан жүлделі орын алған оқушыларға әлемнің ең үздік оқу орындарына, еліміздің мықты университеттерден түсуіне мүмкіндік болады. Соны мақсат етіп болашақта Назарбаев университетіне түсуге ниеттендім. Өзінің енді арманы, біздің ойымыз, атасы мен әкесінің бір ортадан шығып отыр, сол Назарбаевтың соған бар деп. Өйткені шетелді қайтеп, өзімізді де жақсы. Өйткені біз болашақ еліміз, жастар үшін өсіп атқан патшамыз болса, барлық мүмкіндікті жасап жатыр. Өйткені біздің болашағымыз осы. Шетел университеті болсын, бұл Қазақстан университеті болсын, әрбір жерде бір конкурспен қабылданады. Конкурста нелер сұралады, оның жетістіктер. Дұрыс қой, жай ғана оның табелі ғана емес, жетістіктер де сұралады. Ол жетістіктердің ішінде республикалық және халықаралық жетістіктер болған жағдайда, оның әрине басқа балалардан несі жоғары тұрады. Шанстар былай айтқан кезде, сол Назарбаевский университеті қалай қабылдайды ол жақта? Емтихан тапсырмай ақта тікелей өту жолдар бар. Ондай жағдайда, мысалы, республикалық ең аз күміс егер болу керек. Біздің әділет сонда егер. Енті жағынан келетін, өткен жылдар алынған оның халықаралық орындар бар. Осы халықаралық орындар арқылы ол ендіден босатылу жағдайлары болады. Мұның барлығы өзім үшін жасап жатқанымды толық сезінем. Қазір тіпті демалыста жүрсем де, медицина саласына жаңалықтар еніп жатса, сонымен танысып, көріп, оқығанымша жаным жай таппайды. Отбасымызда биология саласына қатысты адам жоқ. Әкесі құрылысшы, мен инженермін. Әділеттің биология пәнін неге таңдады деген сұрағымызға, химия, физика салаларының бастауы биология. Пәннің қыр-сырын мектеп қабырғасынан бастап игеріп, келешекте лаборатория, медицина саласында жаңалықтар әкеліп, нанотехнологияны дамытқым келеді дегені әлі есімде. Жүзу дене шынықтыру үшін нәтижелі әдістерінің бірі. Ол тұрақты тазалық дағдыларын қалыптасуын мүмкіндік туғызады. Судың ішінде адам салмақсыз болғандықтан денеге көп күш түспейді де омыртқа жотасы созылады. Бұл шеге талшықтар ұзарады. Соның әсерінен адам тұлғасы сымбаттанып, қимыл қозғалысы еркін де әсем көрінеді. Еріншектікке салынған кейбір жастар дене бітімі сау болса да уақыт тапшылығы деп сылтауратып жатады. Ал қанша қиынға соқса да мүгедек жандардың да осы спорт түрімен айналысқанынан көргенде намысқа бөленем. Қазірде инвалид кісілерде спортпен айналысады. Біз жастар неге спорт айналысуымызға болмайды. Сондықтан мен осы спорт кешенге аптасына екі рет келіп, жүзуге қатысамын. Бұл спорт маған өте ұнайды. Ал демалыс күндері елордамызда білім алып жатқан Мэрай атты досыммен кездесіп отырам. Америка Құрама Штаттарынан келген ол, менің ағылшын тілін жетік меңгеруіме көп көмегін береді. Ол халықаралық тіл болғандықтан диалог түрінде сөйлесіп, ойымды еркін жеткізуіме әсерін тегізеді. Ал мен болсам, бірте-бірте қазақ тілін оған да үйретіп жүрмін. Okay, I gotta go to my school and study. Okay. Have a good day. Okay, thanks. See you later. Өмірдегі әр уақыттың өзі қымбат. Адам адам болып туылғаннан кейін өмірдің әр сәтін бағалай білу керек. Мектеп қабырғасында жүріп, олимпиадаға қатысқан кездерім, ондағы жеңістерім және де 11 жыл бойы оқыған қазақ түрік лицейінің түлегімін деп зор мақтанышпен айта аламын. Болашақта дәрігер болғым келеді. Дәрігерліктің ішінде хирургия, хирург болғым келеді. Елімізде науқас адамдарды азайтып, өз үлесімді қосқым келеді. Дәрігер аса білімді, жоғары мәдениетті, қайырымдылық пен адамгершілікті, жауапкершілікті қажет ететін ерекше мамандық. Қаншама адам зардап шегіп, әр түрлі ауруға шалдығып жүрдесеңізші, келешекте адамзатқа қызмет ететін, әлемде ғылымның дамуына үлесін тиетін, барынша жетілген маман иесі болуың керек.